Корей Халық Демократиялық Республикасы Хвасон 12 баллистикалық зымыран сынағын өткізгенін растады. Корей түбегіндегі ахуал жайлы әріптесім Меруерт Чаханнан білейік. Меруерт, тізгін өзіңде. Рахмет, Ғани. Солтүстік Корея көшбасшысы мұны ақштың Гуам аралына бағытталған соққыға дайындық деп атады. Мамандар зымыран сынағын сараптауда. Белгілісі, бұл Пхеньянның бүгінге дейінгі ең қауіпті зымыран ұшырылымы. Ракета Сунан сынақ алаңынан әуеге көтерілді. 2700 шақырымды еңсеріп, Жапонияның Хоккайдо аралы үстімен ұшып, тынық мұхитқа түсті. Соңғы рет ел зымыранды күншығыс елі үстімен 2009 жылы ұшырған. Осыған орай Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі шұғыл жиын өткізіп, мүше елдер Солтүстік Кореяның зымыран сынағын айыптайтын мәлімдемеде Пхеньяннан сынақтарды тоқтатып, ядролық бағдарламадан бас тартуды талап етті. Сеул мен Токио қатаң шараларды қолдағанмен Пхеньянға қарсы жаңа санкция енгізбеді. Ақштың Техас штатында Харви дауылынан кемінде 30 адам қаза тапты. 13 мыңдай тұрғын көшірілді. Ең көп зардап шеккен Хьюстонда коменданттық сағат жарияланды. Нөсерден қаланың басым бөлігі су алды. Үйлер қирап, мектеп, емханалар жабылды. Әуежай қызметі тоқтады. Харви соңғы 12 жылдағы Ақшта болған ең қатты дауыл. Черногорияның бар қаласы маңында орман өртенді. Тілсіз жауды тоқтату үшін өрт сөндірушілер мен авиация жұмылдырылды. Жалының шығуында орманда адасып, от жаққан турист себеп болды. Польшалық саяхатшы құтқарушыларға белгі бергісі келген екен. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Италияның Лидо аралында Венеция кинофестивалі басталды. Шарада әлемді алаңдатқан көші-қон тақырыбы қозғалады. Кинофестивальді америкалық режиссер Александр Пейннің туындысы ашады. Биыл Алтын Арыстан жүлдесінен 20-дан аса фильм өтті. Арасында басты рөлдерін Мэтт Дэймон мен Джулианна Мур сомдаған Субербикон фильмі мен мексикалық режиссер Гильермо дель Торроның Субшіні картинасы бар. Кинофестиваль 9-шы қыркүйекке дейін жалғасады. Меруерт, осы Венеция кинофестивалінің өзгелерден ерекшелігі неде осы? Ерекшелігі сол, Ғани, бұл ең көне кинофестиваль 1932 жылдан өтіліп келеді. Қызықты ақпарларыңа рахмет, ал біз хабарымызды жалғастырайық.